Ассаламу алейкум, құрметті боксер қауым, баршаңызға қайырлы түн. Сіздердің назарларыңызға соңғы қазақстандық кәсіпқой боксшылар мен жалпы бокстың жаңалықтары назарларыңызға. Қазақстандық орта салмақта WBO тұжырым бойынша әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы алдағы жекпе-жегіне қатысты жаңалықпен бөлісті. Боксшының жаттығу лагеріне спарринг серіктестер келіпті. Нью-Джерсиден екі спарринг қарсылас келді. Дайындық өте жоғарғы деңгейде. Құдай қаласа 13 мамырда әлемге көк туды көрсетіп желбіретеміз. Көк ту құламасын. Қазақ стайл деп Жәнібек өзінің Instagram парақшасына жазған екен. Қазақстандық проспекттердің бірі, орта салмақта өнер көрсететін қазақстандық боксшы Әбілхан Аманқұл BCKZ тілшісіне берген сұхбатында Канело Альварестің карьерасындағы рөлі туралы айтып берді. Қазақ боксшы мұны сатқындықпен еш қатысы жоғын айтты. Әркімнің өз жолы бар. Біздің жолымыз Канеломен өтіп жатыр. Бір залда жаттығамыз. Бірақ біз оның қасында жүргенімізбен Мексиканың емес, Қазақстанның туын көтереміз. Қазіргі таңда Канело бізге жақсы көмек беріп жатыр. Ол үшін оған үлкен алғыс деді Әбілхан. Осы Әбілхан Аманқұл мен Түркістан боксының түлегі Виктор Магомбет Канелоның Джон Рейдерге қарсы өтетін Мексиканың Гвадалахара қаласындағы бокс кешінде өнер көрсететін болады. Екінші орта салмақта жұдырықтасатын Виктор Магомбет Венесуэла боксшысы Аргенис Испаниямен жұдырықтасатын болса, ал Әбілханның қарсыласы мексикалық, яғни жергілікті боксшы Хесус Марайоко Паламарес болмақ. Ендеше боксшыларымызға сәттілік тілейміз. Бұл аталған екі боксшы Қазақстандағы бүгінгі күндегі кәсіпқой боксшылар арасындағы үміт күттіретін жас проспекттеріміздің бірі. Және де Ташкентте өтетін бокстан ерлер арасындағы 2023 жылғы әлем чемпионатының кестесі жарияланды. 30 сәуірде жеребе тарту Астана уақыты бойынша сағат 17:00-ден 18:00 аралығында өтетін болады. Және турнирдің салтанатты ашылу рәсімі кешкі сағат 20:00 мен 22:00 арасында өтетін болады. Ал 1 мамырдан бастап 10 мамыр аралығында алдын ала күш сыналады. Яғни алғашқы жекпе-жектер өтетін болады. Олардың уақыты күндізгі сессия 14:00-де басталатын болса, кешкі сессия 19:00-де басталатын болады. Ал жартылай финалдық жекпе-жектер 12 мамыр күні 15:00 мен 18:00 арасында алғашқы сессия өтетін болса, кешкі сессия 19:00 мен 22:30 аралығында өтетін болады. 13 және 14 мамырда шешуші жекпе-жектер, яғни ақтық бәсекелер кешкі сағат 18:00-де басталатын болады. Әлем чемпионатында Қазақстан боксшылары да бой көрсетеді. Алайда көптеген ел Ресей мен Беларусь спортшыларының қатысуына байланысты бұл турнирге байкот жариялаған болатын. Осы аптаның аяғында ұлттық құрама баспапкері Мырзағали Құланұлы Айтшанов Қазақстанның намысын қорғайтын боксшылармен таныстырады деген үміттеміз. Қазақстандық тағы бір кәсіпқой боксшы Дәулет Дәукенов Чехияда өткен бокс кешінде өнер көрсетті. Дәукеновтың қарсыласы никарагуалық Робин Самора атанған болатын. Робинге келетін болсақ, кәсіпқой бокста 38 жекпе-жек өткізген тәжірибелі боксшылардың бірі. 38 жекпе-жектің 19-ында жеңіске жетіп, 19-ында жеңіліске ұшыраған. Жартылай орта салмақта өткен жекпе-жек 8 раундқа есептелген болатын. Төрешілердің ұпай санымен Дәукенов кәсіпқой бокстағы өзінің 12-ші жеңісіне қол жеткізді. Халықаралық бокс федерациясы, яғни дәлірек келетін болса IBF тұжырымы, барлық салмақ дәрежесінде боксшылардың жаңартылған рейтингін жариялаған болатын. Аталған рейтингте Қазақстан боксшыларының да позициясын байқап қалдық. Екінші орта салмақта Әли Ахметов 6-шы орыннан 5-шы орынға көтерілді. Ал орта дивизионға келетін болсақ, Мейірім Нұрсұлтанов 7-шы орында қалды. Бұл салмақтағы IBF-тің әлем чемпионы атағы бос тұр. Екінші жартылай жеңіл категория, яғни 59 келі салмақ дәрежесінде Сұлтан Зауырбек 14-ші орында қалды. Аталған боксшылардың карьераларына келетін болсақ, Әли Ахметовтің карьерасы сәл жанкүйерлер үшін бұлыңғыр болып тұр. Не үшін? Себебі жекпе-жек өткізгеніне біраз уақыт өтіп кетті. Ол бір. Екіншіден, алдағы өтетін жекпе-жегі жайлы ешқандай анонс жоқ. Сондықтан да сәл алаңдатып жүрген кәсіпқой боксшыларымыздың бірі. Ал Нұрсұлтановқа келетін болсақ, қазақстандық, яғни отандық промоушн Адал промоушн бұл Мейірім Нұрсұлтановтың карьерасын алға жетелеп, оңға қадам басты десек те болады. Бүгінгі күнде Мейірім беделді тұжырымдардың рейтингінде жақсы позицияда орналасып қана қоймай, алдағы уақытта әлем чемпионы атағына таласып қалуы да әбден мүмкін. Ал Сұлтан Зауырбекке келетін болса, Зауырбектің бүгінгі күнде ешқандай промоутермен келісім шартсыз жұмыс жасап жатқанын білеміз. Естуімізше, сол МТК Global жабылғаннан кейін бұл боксшының да менеджері бұрынғы менеджері Пол Гибсон болып қалған екен. Ендеше боксшыларымызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта жақсы жаңалық күтеміз. Тағы бір қазақстандық кәсіпқой боксшы Сағдат Рахманқұл өзінің келесі қарсыласымен жекпе-жекке қашан оралатыны жайлы белгілі болды. Боксрек сайтының ақпараты бойынша Рахманқұлов шаршаланға 26 сәуір күні Ресейдің Санкт-Петербург қаласында ресейлік, яғни жергілікті жеңіліс дәмін татып көрмеген кәсіпқой бокста 14 жекпе-жек өткізіп барлығында жеңіске жеткен Виталий Петряковқа қарсы 10 раундқа жоспарланған жекпе-жекте өнер көрсететін болады. Қазақстандық жас проспекттердің бірі жеңіліс дәмін татып көрмеген
көрмеген. Медет Айдос кәсіпқой бокста бүгінгі күнде 11-0 рекордымен Ақштағы өзінің жаттығуларын бастады. Белгілі бапкер Джеймс Бадди Маккирттің қоласында өзінің жаттығуларын бастайтын Медет Айдостан Медет Айдостың болашағын үлкен сеніммен қараймыз. Баддиге келетін болса, Қазақстандық әлем чемпионы WBO тұжырым бойынша Жәнібек Әлімханұлының бапкер екенін баршамыз білеміз. Айдос өзінің Instagram парақшасында алға қойған мақсаты мен Ақшқа келгендегі мақсат туралы өз оқырмандарымен ашық бөліскен болатын. Ол өзінің сторис бағытында оқырмандарына жолдаған видеосында мен өзіміздің аға буын әлем чемпионы ағамыз Жәнібек Әлімханұлының бапкері Бадди Маккирттен өз дайындықтарымды бастайтын боламын. Бүгінгі күнде мен Ақшқа келіп, өзімнің мансабымды жаңадан бастағым келеді. Менің 11 жекпе-жегіме қарамастан, мен өзімнің рекордымды 0-ге теңеп, барлығын жаңадан бастауға бел будым. Бар болғаны 2 жыл. Мен бәріне дайын боламын. Яғни боксшы үлкен жекпе-жектерге дайын болатынын жеткізген болар. Медет Айдосқа келетін болсақ, 2018 жылы өзінің небәрі 17 жасында кәсіпқой бокстағы алғашқы жекпе-жегін өткізген болатын. Бүгінгі күнге дейін қатарынан 11 жекпе-жекте жеңіске жеткен Айдостың болашағына менеджерлері үлкен үміт күтеді. Сондықтан да Айдосқа сәттілік тілейміз. Мінекей достар, жеңісті күндеріміз көп болсын. Қазақ боксшы жасасын. Баршаңызға қайырлы түн.